Сауда жасап, сыйлық ұтып ал. Хан шатыр ойын сауық орталығында өткен сыйлықтар жауыны акциясының бас тұрағы осы. Оған 30 мың теңгеге базарлық жасаған Астана тұрғындары қатыстырылды. Ұйымдастырушылар алдымен әр адамның түбіртегін тексеріп шықты. Расталған соң арнайы билеттер үлестірілді. Нәтижесінде 300-ге жуық адам 30 ойынында бақ сынауға мүмкіндік алды. Жолы болғандар тоңазытқыш, теледидар, қысқа толқынды пеш және тағы басқа бағалы сыйлықтардың иесі атанды. Акция кезінде 100-ден аса сыйлық ойнатылды. Біріншіден барлығын келе жатқан жаңа жыл мерекесімен құттықтағым келеді. Бүгінгі акция мейрамның алдында әдейілеп ұйымдастырылып отыр. Мақсат келушілерге мерекелік көңіл күй сыйлау.